Бір қарияның ержеткен 3 ұлы болыпты. Қартайған шағында малын балаларына еншіге бөліп береді. Шал 12 жерге қаз-қатар қазық қағатта, бірінші қазыққа 1 қой, екіншісіне 2 қой, үшіншісіне 3 қой, осы ретпен ең соңғы 12-ші қазыққа 12 қой байлайды. Сосын балаларына қарап, әр қайсың 4 қазықтан алсаңдар, мал тең бөлінеді дейді. 3 ұл қазықтарды әр-бері қарап, 4 қазықтан таңдап алады. Сонда барлығы қанша қой болды? Балалар қай қазықтарды таңдап, теңдей етіп бөлді. Егер екі жігіттің бірі 1-ші, 5-ші, 8-ші, 12-ші қазықты, екіншісі 2-ші, 4-ші, 9-ші, 11-ші қазықты таңдаса, 3-ші ұлға да мал үлесі тең бөлінеді. Әр қайсысына 26 қойдан тиеді. Бірде Атымтай Жомарттың үйіне бір топ қонақ келді. Үй иесі оларды жылы шыраймен қарсы алып, төрге оздырды. Дастархан жайылды, қазанға ет салынды, тамақ пісіп, табақ тартылар шақта үй иесі меймандарын көзбен шолып шықты да, сәл ойланып қалды. Ошақ басында жүрген жұбайына келіп, екеуара бір табақ тартсақ, онда бір табақ ет жетпей қалады. Үшеуара бір табақ қойсақ, онда бір табақ ет артылып қалады. Енді не істесек керек? Деді. Қалай ойлайсың? Келген қонақ саны қанша, табақ саны қанша? Қонақтар 3 адамнан отырғанда оларға 4 табақ қажет болады. Егер 2-ден отырса 6 табақ керек. Сонда адам саны 12, табақ саны 5. Бір саудагердің ауыр жүк артқан ат пен қашыр жол үстінде қатар келе жатады. Үстіне артылған жүгінің шамадан тыс ауыр екенін айтып, ат қатты налиды. Сен несіне ренжіп келесің дейді оған қашыр. Егер сенің үстіңдегі бір қапты менің арқам артса, онда менің жүгім сенікінен 2 есе ауыр болып кетер еді. Ал егер мен сенің үстіңдегі бір қапты алсам ше деп сұрайды. Онда екеуміздікі тепе-тең шығар еді дейді қашыр. Сонда ат пен қашырдың үстінде қанша қаптан жүк болған? Ат қашырдың үстіндегі бір қапты алса, жүктері теңеледі. Егер аттың үстіндегі бір жүкті қашырға салса, ол 2 есе жүкті тартуға тура келеді. Сонда ат үстінде 5 қап, қашырда 7 қап болғаны. Ертеде жалбыр тонды бір кедей жалғыз атынан айырылып қалады. Ойда жоқта көзден ғайып болған атын іздеп, әуре сарсаңға түседі. Ойдан қырға, жоннан жотаға шығады. Бірақ жоғалған ат табылмайды. Оның атын біреу тауып алып, кездейсоқ жолыққан адамға 9 ділдаға сатып жібереді. Малдың жаңа иесі атты семіртіп, алған құнынан 2 есе қымбатқа сатады. Аттың бұл иесі кәнігі бапкер екен. Ол атты бапта бағып, бәйгеге қосады. Аламан бәйгеде ат бірінші болып келеді. Бәйгесіне өз бағасынан 2 есе көп ақша беріледі. Бірақ бапкердің қуанышы көпке бармайды. Жайлауда жүрген ат жоғалып кетеді. Ол өзінің ең әуелгі иесі жалбыр тонды кедейіне қайта оралады. Жоғалып табылған мал олжа деп, ол қуанғаннан сүйінші сұрап келген адамға 3 сом беріпті. Енді сұрақ. Ат иелері қанша пайда тауып, қанша зиян шекті? Атты тауып алған алғашқы адам оны сатып 9 ділда пайда тапты. Аттың екінші иесі оны семіртіп 2 есе бағаға сатты. 18 ділданың 9 ділдасы бұрынғы сатып алған ақшасының орнын жапса, 9 ділда пайдасына жарады. Аттың 3-ші иесі бәйгеге қосып, жүлдеге 18 ділда алды. Ол да сатып алған 9 ділдасын қайтарды да 9 ділда пайда тапты. Ал жалбыр тонды кедей байғұс сүйіншіге 3 ділда беріп, шығын шекті. Әкесі мен баласы үй тұрғызу үшін кірпіш құюға кіріседі. Әкесі баласына 2 кірпіштен құятын қалыпты береді, өзі 3 кірпішті қалыпты алады. Еңбекке ынталы бала қолына қалып тиісімен лай иленген апанға жүгіріп барып,
дереу іске кірісіп кетеді. Мен міне 80 кірпішті құйып та қойдым дейді бала қуанып. Сені қазыра қуып жетем деп, әке қолына қалыбын алып іске кіріседі. Әке мен бала бірінен бірі қалыспай, сәске түске дейін жұмыс істейді. Бір уақытта әкесі баласын қуып жеткенін айтады. Бала екі түрлі қалыппен құйылған кірпіштерді санап шығады. Өзі құйған кірпіштердің саны әкесі құйған кірпіштермен тепе-тең болып шыққанына таң қалады. Сұрақ: әкесі нешінші жүрісте баласын қуып жетті? Әкесі баласын 80-ші жүрісте ғана қуып жетеді. Ертеде бір қойшы малын ірілендіруді ұйғарды. Түйесі, жылқысы және сиыры бар ауылдасына барып, оған тілегін жеткізді. Ауылдасы келісе кетті. Сәл ойланып отырып, ол сауын малының қойға кесімді санын айтты. Інгенімнің әр жілігі 2 қой, биемнің 2 жілігі 3 қой, ал сиырымның әр аяғы 1 қой деді. Жарайды, келістім деп қойшы қойларды санап берді. Келісім бойынша атқа мініп, інген мен сиырды жетелеп үйіне оралды. Сонда қойшы айырбасқа қанша қой берді? Шаруа інгенге 24 қой, биеге 18 қой, сиырға 4 қой, барлығы 46 қой берген. Ертеде бір ханның жалғыз қызын көктен бір құс келіп көтеріп әкетеді. Хан не істерін білмей басы қатты. Сонда бір уәзірі: теңіздің ар жағында Сәлім деген балықшы тұрады. Оның 7 ұлы бар. 7-еуде сен тұр, мен атайын өңшең өнерпаз. Қызыңызды бір тапса, солар табады деді. Хан: Сәлімге сәлемімді жеткіз. Қызымды қай ұлы құтқарса, соған үйлендіріп, патшалығымды берем деді. 7 ұлдың үлкені аспанға ұшалады екен. Ол көкте 7 күн, 7 түн шарлап, 8-ші күн дегенде қара құсты табады. Ол бір дарияның жағасында қонып отыр екен. Қасында ханшайым бар. Хан әскерін ертіп дарияға келді. Қарағұс аттың дүбірін естіп, қызды алып аспанға ұшты. Жігіттердің үлкені екіншісіне: көрсет өнеріңді деді. Екіншісі құралайды көзге атқан мерген екен. Атқан оғы қарағұстың қақ маңдайына тиді. Қарағұс өліп, қыз суға құлады. Жігіттердің үшіншісі жүзгіш екен. Ол суға сүңгіп, қызды жағаға шығарды. Хан қызымен табысып, жылап сықтап жатқанда, дария ішінен бір айдаһар шықты. Жігіттердің 4-шісі асқан ұста екен. Қолындағы 2 тасын бір-біріне соғыстырып қалғанда, 500 шақырым жерден қорған соғылады. Әлгі айдаһар қорғанның сыртына оралып жатып қалды. Бірнеше күн тас қорғанның ішінде бұлар да жатты. Айдаһар тас қорғанды сыртынан орап алып, қысып, сыға бастады. Бұлар қысылып өлер болған соң, 5-ші жігіт өнерін істеді. Ол жер астынан жол салғыш екен. Қолындағы асыл тасын шаққанда, 500 шақырым жер астынан жол салынып шығады екен. Айдаһар сол күйінде таста оралып жатып қалды. Бұлар жер бетіне шыққан соң, еліне апаратын жолдың қай жақта екенін біле алмай, айласы таусылып адасты. 6-шы жігіт жол болжағыш екен. Дұға оқып, көзін сипап еді, 11 күндік жерден жол көрді. Бірақ өздері арып ашып әбден шаршаған еді. Жүруге әл дәрмені қалмады. Кенже ұл қолынан бал тамған аспаз екен. Қойындағы бір асыл табағын алып, жұртты күніне 3 мезгіл тамаққа тойдырып отырды. Хан бірнеше күн жол жүріп, ордасына жетті. Сәлімнің 7 ұлына риза болып, қызымды біреуің адал жар етіп алыңдар деді. Сол кезде жігіттер таласып қалды. Ең үлкені: бұл қызға менің істеген өнерім бәрінен басым.
мен болмасам бұл қыз жоқ еді деп 7 күн қарақұстың ізімен аспанда ұшқанын айтты. Сенің өнерің таусылып, қызды қарақұс аспанға алып бара жатқанда, мен атпасам қыз жоқ еді деді екіншісі. Сен аспаннан қарақұсты атып суға түсіргенде, мен судан сүңгіп алмағанда, қыз жоқ еді деді үшіншісі. Мен тастан қорған соқпағанда, бәріңді айдақар жұтып қоятын еді деді төртіншісі. Мен болмасам, бәрің тастың астында қырылып өлер едіңдер деді бесіншісі. Бәрің жол таба алмай адасатын едіңдер. Қиыннан жол тауып берген мен емес пе деді алтыншысы. Менің табағымнан аш емесеңдер, бәрің аштан қатар едіңдер деді кенжесі. Осылайша бәрі де өз өнерін айтып, әділдік іздеді. Сен осыған қандай төрелік айтар едің? 7 жігіттің де өнері бірдей, бірақ қызды сүңгуірге қосар едім. Өйткені ол қызды басқалардан бұрын құшты. Денесіне тиді. Судан шығарарда білегінен ұстады. Сондықтан қыз соныкі болуы тиіс. Ертеде бір кемпір мен шалдың жалғыз ұлы болыпты. Бір күні бала ат басындай алтын тауып алады. Көтерейін десе әлі келмейді. Көмекке әкесін шақырады. Әкесі алтынды үйіне көтеріп әкелетте, кемпірге сақтауға беріпті. Арада ұзақ уақыт өтіп, бала ер жетеді. Әке шешесі қартаяды. Бір күні үшеуі алтынға таласады. Бала, алтынды мен көрмегенде сендер қайдан табасыңдар дейді. Әкесі, балам, мен көтеріп әкелмесем, алтының далада қалады дейді. Шешесі де таласып, алтынды мен сақтамасам, осы күнге дейін тұрар ме еді дейді. Талас тоқтамайды. Сен осы даудың төрелігін қалай беріп, кімге болысар едің? Мен алтынды сақтаған шешесіне берер едім. Себебі бала жас, өз бетімен нан табар. Әкесі қайратымен күн көрер. Ал шешесі болса, әрі кәрі әрі қайраты жоқ. Күнін көре алмайды. Сондықтан шешесіне болсам. Ертеде екі жігіт бір қызға бір мезгілде құда түсті. Қызды қайсына берерін білмей, қыздың әкесі қатты састы. Біріне берсе екіншісі ерегісіп, екі ел арасына дау жанжал туады. Ақыры қыздың өзі ақыл тартты. Ол жігіттерге, сонау көрінген қарауыл төбеге барыңдар да, осы жерге дейін жарысыңдар. Кімнің аты қалып келсе, соның етегінен ұстайым деді. Екі жігіт қыздың қулығын қарауыл төбеге барғанда бірақ білді. Ал кеттік дескенмен екеуде тұрған орнынан қозғалмады. Уәде бойынша қыз кімнің аты қалып келсе, соның етегінен ұстамақ. Екеуінің де озып барғысы жоқ. Не істерін білмей тұрғанда бір желмая мінген қарт кісі келді. Ол бір ауыз ақыл айтты. Мұны естіп жігіттер ауылға қарай жарыса жөнелді. Бірінен бірі озуға тырысты. Қалай ойлайсың? Жігіттер жарысып шабатындай, қария қандай ақыл айтты? Әу баста қыз қайсысы ат қалып келсе, соның есіне тиемін деді. Сондықтан қария аттарыңды ауыстырып мініңдер деп қана ақыл айтуы мүмкін. Ертеде бір аралда 40 қыз өмір сүріпті. Олар бірінен бірі асқан сұлу екен. Бір айыбы бір-бірімен бақталас еді. Әр қайсы іштей, мен бәрінен сұлумын деп ойлапты. Бір әдеті жандарына жуған жігітті өлтіреді екен. Бір күні бір балықшы жігіт қайығымен дауылдан ығып, аралдың жағалауына шығып қалды. Бақытсыз бейбақты аңаулап жүрген қыздар ұстап алды. Оған, өлер алдындағы соңғы тілегіңді айт. Қазір біреуіміздің қылышымызбен басың алынады деді. Сонда жігіт соңғы тілегін айтқан екен. 40 қыздың біреуде оған қару көтер алмай, босатып қоя беріпті. Жігітті аман сақтаған қандай тілек? Ақыл ажалды да жеңет деген. Ақылды жігіт қылышын жалаңдатқан 40 қызға менің басымды іштеріңдегі ең ажарсызы шапсын дейді.
бақталас қыздар өз арасынан ажарсызын таба алмайды. Мен едім деп ешқайсысы алдыға шықпады. Амалсыз жігітті босатты.